Ангина жұтқыншақты зақымдайтын жұқпалы ауру. Ангина басталған кезде тамақ қызарады, ісінеді. Дереу емдемесеңіз іріңдеуге дейін барады. Бұл кезде науқастың қызуы көтеріледі, бойын әлсіздік билейді. Тамаққа тәбеті нашарлап, көңіл күйі болмайды. Оған қоса тамақ ауырады. Лимфа түйіндері ісінеді, бадамша бездері іріңдей бастайды. Бұл инфекциялық ауру көктем, күз мезгілінде қатты белең алады. Сондықтан да алдағы мезгілде өте сақ болғаныңыз дұрыс. Ангинамен кім ауырады? Ағзасы әлсіздер, ауыз қуысы қабынған, яғни стоматит, кариес, ерні тілімденіп жарылған науқас, темекі шегілген бөлмеде ұзақ отырған адам, лас ауамен тыныстаған, салқын тиген, спиртті ішімдік ішкен, бадамша безі зақымдалған адам ангинамен ауырады. Тіпті ауа, ыдыс-аяқ арқылы да жұғуы да ықтимал. Тамағыңыз жыбырлап бастағаннан-ақ қажетті ем шараларын көруіңіз керек. Алдымен халық әдісімен емделіп көріңіз, нәтижесі керемет болады. Шай және қайнатпа. 1 стакан сүтті ыдысқа құйып отқа қоясыз. Қайнауға жақындағанда 7-8 дана инжир салып, бая отта 7 минут қайнатасыз. Белгіленген уақыттан соң ыдысты оттан алып бетін жауып қоясыз. Жылыған кезде ішуге болады. Осылайша күніне 3-4 рет қайталасаңыз, аурудан біржолата айығасыз. 1 стакан жылы сүтке 1 ас қасық сары май мен 1 ас қасық бал араластырып ішесіз. Емді күніне 4-6 рет қайталауға болады. 1 ас қасық кептірілген жөке, яғни липа гүлін 1 стакан қайнатылған суға салып отқа қоясыз. Бір қайнап шыққан соң оттан алып бетін жабу керек. Қайнатпа жылыған кезде сүзіп алып 50 граммнан ішесіз. Емді күніне 3-4 рет қабылдау қажет. Келесі, бір шыны сұйық демделген шайға 1 ас қасық таңқурай немесе итмұрын қосып ішесіз. Емді қасиеті керемет шай тамақ ауруын басады, жыбырлағанын тоқтатады әрі қызуды түсіреді. 3-4 ас қасық аюбадам, яғни бузина деп аталатын гүлді 1 стакан қайнаған суға салып отқа қоясыз. 5 минуттай баяу отта қайнау керек. Осы уақыттан кейін қайнатпаны оттан алып сүзіп тастайсыз. Қайнатпа салқындаған кезде тамағыңызды шаясыз. Енді тамақты шаю үшін ангинасы ауырған науқасқа дәрігерлер риванол, фурацилин, стрептотоксин, бор қышқылы, антибиотик ерітіндісін ұсынады. Оның орнына осындай заттармен тамағыңызды шайсаңыз керемет нәтижесін көретін боласыз. 1 стакан жылы суға 1 ас қасық теңіз тұзын араластырып тамағыңызды, мұрныңызды шайыңыз. 2 стакан суды отқа төзімді ыдысқа құясыз. Оған 2 шай қасық пияздың қабығын салып отқа қоясыз. 3 минуттай қайнатып алып бетін жауып қоясыз. Шамамен 3-4 сағаттан кейін дайын болған қайнатпаны сүзіп алып, тамағыңызды шаясыз. Емді күніне 3-4 рет қайталау қажет. Ескеріңіз, қайнатпаны қолданар алдында оны алдымен жылытып алу қажет. 1 стакан жылы суға 1 шай қасық тұз, 3 тамшы йодпен, яғни жарты шай қасық ас содасын араластырып тамағыңызды шаясыз. 1 стакан қайнаған суға 1 шай қасық түймедақ, ромашка үгіндісін араластырып бетін жауып қоясыз. Жылған кезде сүзіп алып тамағыңызды, мұрныңызды шайсаңыз болады. 1 стакан жылы суға 1 шай қасық лимон шырынын араластырып тамағыңызды шайсаңыз да ауру демде басылады. Емді күніне 3-4 рет қайталау қажет. Қай бір сұйықтықты таңдасаңыз да шприцпен тартып алып тамағыңызды шайғаныңыз дұрыс. Сонда нәтижесі сіз ойлағаннан да керемет жылдам әсер ететін болады. Ангина ісініп, қызарып, іріңдеген жағдайда тамаққа да өте мұқият болғаныңыз дұрыс. Әсіресе ащы, тұзды, майлы, қақталған және қатты тамақты шектеп тастаңыз. Ағзаны қуаттандырып, ағзадағы инфекцияны жою үшін ағзаға толыққанды дәрумендер мен минералды заттарды алу қажет. Оған қоса түрлі жармадан дайындалған ботқа, көкөніс езбесі, сүт тағамдары мен қой етінен дайындалған қайнатпа сорпа ішкеніңіз дұрыс. Бүгінге айтарым осы, деніміз сау болсын. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.